Ассаламу алейкум. Так, мен бүгін сіздерге Oracle мәліметтер базасын басқару жүйесі, яғни СУБ-ды осы туралы айтатын болам. Так, бірінші өзім туралы айтайын. Мен жаңағы қазір енді мына видеоны жастар, школьниктер, студенттер көретін болса, көбінен жаңағы программистке қалай болады, жаңағы программист жолы қалай бастауға болады, сол сияқты. Сол туралы бірінші қысқаша айтып кетейін. Негізімен жаңа КазГУ-де математика мамандығын бітірген мұғалімдікті. Программирование онша ешқандай қатысы жоқ деуге болады. Сондықтан осындай басқа мамандықта жүрген адамдарға тыңдаған жаңағы қызықты болады деп ойлаймын. Бірінші ең басында программирование мен қалай бастадым? Бірінші фронт-энд разработчик ретінде бастадым. Жаңа лендинг сайттар соларды жасап бастап. Кейіннен уақыт өте келе бэкэндке көшіп, жаңағы E2, негізі асымнам E2-да жазғам. Программирование осы Pixsoft компаниясының жігіттері, яғни бұрынғы бастау Innovation, сол жерде бастағамыз. Осында жігіттермен бірге 3 жыл бұрын бірге жұмыс жасадық. Программист болуға осы жігіттердің үлесі зор деп айта аламын мен үшін, менің өмірімде. Одан кейін ары қарай негізі в основном жаңағы тегін интернеті барлық ресурс жетеді, тек олар қазір орыс тілінде, енді қазақ тілінде енді бастап шығып жатыр. Одан соң енді Prime Source компаниясы туралы айтайын кішкене. Ол жақта қазір мен уже осы пятница күні жұмыстан шығып кеттім, ал понедельник уже басқа жерде жұмысқа кірсем, уже келесі компанияда. Так, одан кейін программист болудың ең жақсы жері бұл, саған ешқашан жаңағыдай бір не жоқ, жұмыс таппай қаламын деген ешқандай қорқыныш жоқ. Мен негізі мұғалім болып та жұмыс жасаған, программист болып потом мұғалім деп жұмыс жасап көрдім, бірақ ол жақта қатты қызықпадым, сондықтан программированиеге қайтып келдім. Сондықтан енді мына жастар программированиені бастаймыз деп жатса, оларға тек қана алға, себебі бұл жақта өте жұмыс вообще көп. Қазақстанда кәдімгідей вакансия деген уже 500-600 вакансия тұр программистерге. Адамдар продукт, бизнес продукт жасағысы келеді, бірақ жасайтын адам жоқ, білікті маман жоқ. Сондықтан жастарға тек қана оқып осы программированиемен бастасын деймін. Так, енді ары қарай жоспар бүгін Oracle, яғни Oracle-дың жалпы Oracle-дың негіз туралы айтамын. Одан кейін Oracle-дың жағы өнімділігі, сенімділік, қауіпсіздік, производительность, қалындай нелер бар, артықшылықтары қалай. Oracle-да негізгі үш бөлім, ол DML, DDL, DSL. DML деген бұл кәдімгі SQL, примерно SQL деп айтсақ болады. SQL деген жаңағы біздің запростар, жаңағы ат айтып тұрғандай Data Manipulation Language, яғни мәліметтерге манипуляция жасау, яғни оларды өзгерту, жаңа запистер басу, солар туралы. Одан соң мына жерде Merge деген бар. Бұл тек жаңағы MySQL-де, Postgre-де оларды жоқ, осы Oracle-да. Одан соң MSQL-де. MSQL уже онша ол жақта қатты қолданбайды. Ең артықшылықтарын біреу десек, бұл кәдімгідей өте үлкен жылдамдыққа әсерін береді код жазғанда. Одан кейін Definition Language. Бұл, яғни SQL жаңа таблицаларды создать ету, оларды анықтамасы, бір таблицада қандай типтер болады, қандай колонкалар. Одан кейін контрол, яғни бұл жерде мәліметтерді жаңа қауіпсіздендіру, яғни Oracle-да неше түрлі жаңа юзерлер болады, олардың қайсысында мысалы бір юзер, оған тек қана бір дос беріледі, оған кейбір мәліметтерді өзгертуге, объекттерді өзгертуге ғана сондай достарды беру, ол через вот грант арқылы, ал қайтан алып тастау, вот remove. Осылай жұмыс жасайды. Енді Oracle-дың жаңағы Oracle-ды тағы PSQL дейді. PSQL деген бұл процедур language, яғни SQL мен кәдімгі біздегі программирде қолданатын for, if, әртүрлі біздегі жаңа операторлар, солардың барлығын SQL мен солардың барлығын қосып жіберген ортақ. Яғни мына жерде мен бір кодтың мысалын салдым. Мына жерде
Деклары, яғни бұл жерде айнымалы типтер жағы int. Нәжеде айнымалы жағы типтер int, varchar. Кәдімгідей мысалы бізде PHP-де, Java-да, солдағыдай. Одан кейін begin. Begin мен end. Ну, exception-ге дейін осы жерде асымдым код жазылады. Бұл қандай не атқарады, қандай қызмет атқарады сол туралы. Ол жерге for, if, яғни түрлі условиялар. Бізде SQL-доны жазамаймыз, ал мұнда жазуға болады барлығын. То есть SQL-дың ішіне, яғни бір как будто Java и PHP ішіне араласып кеткен сияқты солай. Өте ыңғайлы бұл жылдамдыққа кәдімгідей. Oracle вообще жылдамдық жағынан номер один вот, базадан. Одан кейін exception, яғни қандай да бір мысалы insert жасаған кезде бір ошибка береді. Ал егер мысалы қандай да бір үлкен мысалы бір банк секторын алайық, сол жерде күніне 20 миллионнан астам операция жүреді. Оған базада мысалы бір жаңағыдай қандай да бір insert жасаған кезде бір басқа тип кеп қалды, и ол басымыз орда сынып қалуы мүмкін да басқалар. Ал мына жерде ол соны өткіз жіреді, exception-ге түсіреді да қай запись именно басылмай қалды уже соны біліп отыруға болады. Логирование аудит всегда жүреді. Иә. Ну бұл жерде де типа PHP-да да ПТО қолданыла ма? Объекттер ма? Жоқ, объект. Жоқ, қолданбайды. Ну объекттер бар, но кәдімгідей PHP-де OOP қолданбайды. Онда. Там SQL-дің коды емес қой, тоже интерпретированный код под кодом. Ну под капот мне солай болып келеді. Типа негізі объект си сода жазылған негізі под капот. Одан соң так мына жерде бір ну қарапайым функция сол ретінде дейін. Мысалы қандай да бір біреудің үйін тексеру керек, иә. Ал бізде мысалы записті келген данныйды баса бермейміз ғой. Ну енді PHP-де PHP мен SQL-ді алған кезде ол жақта PHP-де уже тексеріп алуға болады, одан кейін барып записті отправить етуге болады. Бірақ ол жерде уже запись обработкаға түсті. Ну одан кейін ол MySQL-ге кетті, уже уақыт ана жерде біраз нәрсе кетті. Ал мұнда Oracle-де уже сол базаның деңгейінде уже сол жақта тексеруге болады. Insert, яғни мысалы қандай да бір жаңағы insert жерге вот функцияны қойып, мысалы check-in деген. Ол келеді. Тура біздегі динарда параметр бар, number. Уже мысалы varchar келсе уже оны қабылдамайды. Сол уже мына жерден бастап тексеріле бастайды. Ол қандай result 0 немесе 1, яғни записті басуға бола ма, жоқ па, сразу тексеріп ары қарай жіберуге болады. Ол жерде функция, одан кейін процедура, одан кейін пакеттер, солар бар. Енді өнімділігі туралы. Яғни Oracle-да нагрузочный тест бойынша бұл номер один, өйткені кәдімгі нагрузкаға өте шыдамды. Басқа жаңа Postgre, MySQL, MySQL-да Oracle-дікі, но ол қатты уже язык SQL уже ол жақта жазылып қойды, и қазір оны осыған осы жақты өзгертуге уже қиындауда, уже кетіп қалды процесс. Oracle жыл сайын осыны не істеп жатыр. Мысалы басқа бір Postgre болсын біреу не істесе, жаңағыдай осындағыдай бір қызметтерді қосса, мүмкіншіліктерді Oracle келесі версиясында уже оған қосымша одан да күштірек қосады да. И сондықтан Oracle тағы да бірінші орынға осылай ылғи бірінші орында сол себепті келе жатыр. Одан кейін типтер бұл жерде мәліметтерді XML жаңа сурет ретінде осындай тип электронды құжаттар барлығын сақтауға болады мәліметтер. Одан соң так екінші неде сенімділік жайлы. Серверлік ақаулардан қорғау. Oracle-да серверлік ақаулар мысалы сервер мысалы кейде бізде мынандай жағдайлар болады. Қанша жерден мысалы мықты болғанмен база по-любому құлайды. Мен бүкіл көріп жүргенде уже базалар құлайды. Осы құлаған кезде серверлік ақау, яғни серверде уже құлады. Бізде уже екінші не істейміз, уже бэкап бар. Бірақ басқа мысалы MySQL-де, PostgreSQL-де құлап қалса, анаған өту үшін ана жақты қайтадан көтеріп уже солай жасау керек, барлығын өткізіп. Ал Oracle-де уже бой ретінде уже құлады ма, бірден осы адамдар операция жасай береді, уже мына неге бэкапқа сразу өтеді. То есть сондай поддержка бар да, басқа неде ондай жоқ. То есть боевой режимде сразу бэкапқа өте алады, и қайтадан тұрғызған екен қайтадан обратно өтуге болады. Всегда сондай поддержка бар, өте ыңғайлы.
Одан кейін адами ақаулар, мысалы, адами ақаулар деген, мысалы, случайно какой-то бір объекті өзгертіп жіберді, бұны разработчиктер немесе бір записьтерді удалитетіп алды. Соларды удалить еткен кезде, оларды біріншіден удалить етпей тұрып, жаңағыдай сұрайды, яғни бірден удалить етуге болмайды, ол сондай қауіп сақталған. Если удалить еткен күннің өзінде, ол жақта аудит бар, яғни кім өзгертті, оны қалай өзгертті, барлығын артқа қайтаруға болады. Жоғалу мәліметтерді жоғалудан сақтау дегені, тур жаңа айтып кеткендей, мысалы, бүгінгі версия бар, бүгін осы күнге дейін өзгерттік, ну как гид сияқты жұмыс жасайды ғой, под капотын примерно. Қауіпсіздік администраторлардан қорғау. Бұл деген мысалы, кейде мысалы админдер болуы мүмкін. Банк сферада әрбір адамның мәліметі құнды олар бір-біріне, яғни басқа жаққа сатуға болады олар. Сол кезде админдердің барлығын оларға жаңа дос беріледі, то есть определенный мысалы мынандай нәрсе жасалады, но тек қана жаза алады немесе өзгерте алады, біреу көре алады деген сияқты. Если даже ол каким-то образом ол данныйды алған күннің өзінде оның уже артында след қалып қояды, қандай запрос жазды, кім қай уақытта, барлығы олар неде, бұл жақта жазылып тұрады ол аудитте. Одан соң барлық мәліметтер шифрланған, яғни базадан если каким-то образом біреу паролін беріп доспен мәліметтер басқа жаққа тартатын болса, то есть ну, атака жасап, ол кезде ол мәліметтер шифрлы түрде тартылады, оның бәрі пайдасыз. Ну аудит бағана мен айттым. Одан соң қауіпсіз іздеу, ол деген мысалы то же самое, біреу бір адам мысалы кіріп базадан қандай да бір мәліметтерді қарағысы келді қандай да уақытта, біреудің атына не, олардың барлығы аудитте бар уже жаңа иә, ну примерно иә. И және бұнда Oracle-де еще ML бар, яғни Oracle как поштаға сообщение жібере алады мысалы главный админдерге, нелерге, мысалы если біреу жаңағыдай жоспарда жоқ нәрсе біреу жасайтын болса, яғни ML келеді сізде мынандай өзгерді, ну интерфейс сондай жағынан қауіпсіз іздеу, яғни сол үшін программада ма, тек қана осы Oracle-дың өзінде жүре ма, mail-ға сообщение жіберу деген программада? Oracle деген былай ғой, мысалы Oracle-ды чисто жазуға болады да, яғни жаңағы программа жағында, сол жағында ML сол жақты қолдануға болады. Яғни даже не только ML, былай сайт жазуға болады кәдімгідей, кесте құрып кәдімгі нелерді Oracle-де. Бізде PHP-дің арасында мысалы HTML кодтарды қолданамыз ба, дәл сол Oracle-де вот HTML кодтарды қолдана беруге болады. Ну программа жағында, яғни как тіл ретінде. Қазір полноценный язык программирования не полный, полноценный емес. Ну кейбір моменттер ондай жетіспейді, иә жетіспейді. Субудаға иә жеткілікті. Одан соң артықшылар, жаңа артықшылығы мерч, бұл деген бұл дегеніміз мысалы бізде select бар, insert бар, update бар, delete бар, ал Oracle-да merge деген бар. Бұл қандай да бір если мысалы бір записті одновременно обновить ету керек және новыйларын басу керек, осындай кезде осы merge-мен қолдануға болады. Яғни ол условияға сәйкес бірінші барлық записьтерді тексереді, если ID сәйкес келетін болса обновить етеді, ал жоқтарын сразу, яғни бұл бір синтаксиспен соны екі операцияны орындайды. Ну SQL-де де жасауға болады, ол кезде алып ары қарай екі үш операция қолданады, сол үшін мерч осындай артықшылығы. Одан кейін result cache. Result cache деген бұл Oracle-де, яғни біреу жаңағыдай күніне әртүрлі запростар жүреді, әртүрлі запростар жүреді, сол кезде result cache, егер бір запрос қайтадан сұралатын болса, ол кеште сақталады. Яғни бұл жылдамдыққа қатты әсер етеді. Мысалы басқа жаңағы SQL нелерде ондай жоқ. Яғни кеш кәдімгі мысалы бізде браузерде сайттың несі сақталды, турсы сияқты Oracle-де уже запрос, солардың бәрі сақталады. Одан соң in memory. Бұл деген in memory ол тек Oracle-де бар. Бұл in memory кэшті жинай бергеннен кейін
ол жол память толады, яғни, соответственно, оператив тола басайды. Сол кезде керек еместерін, яғни, қайсы көп уже сұралмай қалды, және кішкене өзгеріс болды ма, солардың барлығын очистить етті, новыйдан соны обновить етті отыруға. Бұл да өте жылдамдыққа мынау кәдімгідей әсер етеді. Бэкап серверлерге реал-таймда көшу, жаңа айтқанымдай, если боевой сервер құлайтын болса, вот қазір уже, яғни продукт құламайды, жай ғана бэкап өтеді, артынан қайттан жасалған екен, обратно қайтуға болады. Вот өте, мынаны өте үлкен плюс деп айтсам болады осы. Так, ну, мерждің жаңағы синтаксис жолы, яғни бізде person деген таблица бар, одан кейін екінші person бір деген таблица бар. Бізге осыны обновить ету керек. Бұл жерде олар тэбін, яғни мыналар ID-лер, уникальный ID. Осы арқылы байланыс жасаймыз да. H деген жастарын жаңағы обновить етіп, если ол не болса, теңдерін алып. Ал егер тең болмаған жағдайда жаңа қалғандарын уже обновить етпейтіндер бар, новый запистер болса, олар артынша басы салады. Яғни мұндай синтаксис осы Oracle-де ғана бар. Осы апдейт нелер басқалармен бірдей, бір өзгешелігі осы. Так, примерно болды. Жақсы сау. Жақсы сау. Ашке. Мен осы Oracle компаниясы несі ғой? Иә. Сосын Java бар, Oracle. Иә. Сонымен байланыс бар ма бірімен? И байланыс қолдана ма деген сияқты сұрақ. Енді екеуінің бір-бірінен прям қатты байланыс жоқ. Кәдімгідей мысалы C-Sharp-пен де, Java-мен де жұмыс жасасаң, Oracle екеуінде бірдей. Ол қатты бір-біріне связан емес. Сосын сұрақ, оны қандай кімдер қолданады, қай жерде қолданады? Мысалы, біз көріп отқан енді программист болғысы келетін адамдар бар, студенттер. Сол не үшін таңдау керек Oracle-ды? Енді осы жерде бұл жерде бір не негізінде мысалы Oracle барлық жағынан номер один болып тұр базадан. Неге онда барлығы осын қолданбайды? Жаңа MySQL не үшін қолданып отыр барлығы? Бұл бір минус бар Oracle-де. Бұл платный продукт и өте қымбат. Бұл айына $1000, $2000. Ол кішкентай компанияларға сондай услуга. А если ол банк болса, онда ол уже өте миллиондап кетеді. Вот главный минус. И сол себепті Oracle-ды банкский сфера, мемлекеттік жерлер, вот соларған. Ол пробный алуға болады ма, сол студенттерге? Жоқ, ондай да жоқ. Тек платный. Oracle-да любой пиратский сервиске қоса берсе. Yeah, любой сервиске қоса берге болады. Yeah, yeah. Yeah. Но жаңа платный да, сол себепті. Және платный болғаннан кейін уже көп адам қолданбайды ғой. Сол себепті андай какой-то видеоурокта там таппайсың ешқандай жерден. И осы сфера узкий деуге болады. Иә, содан кейін осында өтуге болады. Но бұл жаңағы көп адам не білмегеннен кейін бір үйреніп алса, мысалы адам уже специалист аз, сразу жұмыстар көп. Сол жағынан жақсы.